Ассалаумағалейкум, қазақ елі! Есімім Аян болады, Астана қаласының тұрғынымын. 300 дертке ем Health компаниясының жапондық өнімдері жайлы айтқым келіп отыр. Біреуге болмаса да, біреуге себебі тиеді деген оймен осы видеоны салып отырмын. Мен өзім давлениемен, жүрекпен учетта тұрған адаммын. Дәрігерлердің берген дәрілерін ішіп, асқазанымды, ішкі құрылысымды құртып алдым. Одан кейін осы компания жайлы естіп, осыны ішкелі бір ай болды. Результат керемет. Қазір дәрілердің барлығын сырып қойдым, ешқандай дәрі ішпеймін, тек қана осы витаминдерді ішіп жатырмын. Ауырғанша ауырмайтын жол ізде дейді. Мүмкін, біреуге болмаса да, біреуге осы мүмкін видеом іске жарап жатса, мен қуанатын боламын. Мынау әр жаңағы витамин жайлы айтатын болсақ, оған кейін жеке жеке тағы да тоқталып, видео салатын болам. Мен енді видео салып көрген адам емеспін, өзім бірінші рет қазір осы видеоны түсіріп, салып отырмын. Өте керемет өнім. Әсіресе мына ер азаматтар көбіне ауруымызды жасырып жатамыз.